өркениеттің оралуы. Радио ашылып, халықпен байланыс орнады. Олардың да басшыларға деген сенімі нығайды. Енді олармен тікелей тілдесу керек. Өзбекәлі көлігіне мінді де, ауданда айтпағанда ауылдарды мұқият аралап шықты. Ситуация түсінікті болды. Совет кезінде жекеменшік үй деген түсінік жоқ. Совхозды үкімет соғып береді. Өзбекәлі ауылдағы үйлерді көрген кезде шошып кетті. Ешқандай жоспарсыз салынған. Мал ұстайтын қазақтар қи мен көңді ауыл арасына төге береді. Үйлерінің терезесінде форточка атымен жоқ. Жуынып шайыну деген ақыреттің азабы. Соның кесірінен бала-шаға мен шал-кемпір кір-қожалақ кейіпке түскен. Қар қалың түсетін аймақта мал қораны үйге жапсарластыра соғады. Даланың дауылы қарды үрлеген кезде үйлерді қора-қопсысымен қоса қар басып қалатын. Сондай кезде малды аштан өлтіріп алмас үшін үйге қосып соғады. Сол үшін де кей үйдің кіре берісінде тауық пен малдың қиы жата береді. Мұндай аянышты хал халықтың надандығынан емес, отырықшы өмірге үйренбеген көшпелі халықтың советтік жаңа тұрмыс салты болатын. Көшпелі кезде қазақтар үйдің айналасын былғайды деп тауық тұрмақ сиырды аулаға жолатпайтын. Қыстың күні қыстау үшін қараз түсетін сырдың бойын жағалап көшіп келетін. Мыңдаған жыл қалыптасқан дағдысынан еріксіз ажыраған торғай жұрты осындай күйге душар болған. Бұған дейінгі басшылар халықты ұмытып кеткен бе дерсің. Себебі сол жолы Өзбекәліге ілесіп, жол бастап ауыл аралап жүрген жергілікті басшы Нұрғалиевтің өзі мына картинаны көрген кезде ұялғанынан жерге кіріп кете жаздайды. Төзімі таусылып, өзеке, осы ауылмен тоқтайық, әрі қарай жүрудің қажеті жоқ. Сіз мақтамен бауыздадыңыз. Үнсіз қалғаннан гөрі айқайлап ұрысқаныңыз жақсы еді. Біз қара халықтан ажырап кетіппіз. Бұған дейін жергілікті конторға тіке келіп, тіке кетіп жүре беріппіз. Жағдайды реттеуге уәде беремін деді. Бір қызығы уәдесінде тұрды. Ауыл аймақтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға барын салып жәрдемін аямады. Киіз үйде отырған кезінде ешбір қазақ ауласына шарбақпен қоршамайтын, арнайы тал екпейтін, үстелде отырып шай ішпейтін. Мұндай жаңа мәдениетті үйретуді ешкім жолға қоймаған. Ескі салтынан айырылғанда ұмытып кеткен. Тіпті кей ауылдың паспорты Өзбекәлі келгесін жасалған. Ал газет-журналға жазылып, тапсырыспен қаладан кітап алдыру ешкімнің миына кіріп шықпаған. Былайша айтқанда, үкімет бұқара халықты қасақана қараңғылықта ұстаған. Өзбекәлі аудан басшыларын жинап, ауылдағы үйдің саны 50-ден асатын болса, клуб, медпункт, дүкен, монша соғасыңдар. Жерге кір-қожалақ мата төсеп, дастархан жасауды доғарасыңдар. Жерге емес, арнайы кереуетке жататын болсын. Шай ішетін дөңгелек стол жасап бересіңдер. Мен сендерге европалық үстел мен орындықтар тасыңдар деп тұрғам жоқ. Жер үстел жетеді. Ауланы шарбақпен қоршауды, ағаш егуді үйретесіңдер деп талап қойды. Жалынды жас басшының жанашыр болмысы бұларға да жігер сыйлады. Олар да Өзбекәлі бастаған реформаны қолдай кетті. Қысқа мерзім ішінде ауыл аймақ қи мен көңнен тазарып, шарбақтары жөнделіп, көшеттері жайқалып тұрды. Ел жұрт тап-таза, үйде жер үстел басында газет-журнал оқып, шаттана шай ішіп отырды. Шағын ауыл халқының өзі апта сайын өкіметтің моншасына түсетін игілікке қол жеткізді. Халық газет пен журналға жазылу дағдысына бірден игеріп кеткен жоқ. Оны да балаға үйреткендей, бірінші өзің үлгі боласың. Мәселен, ә дегенде торғай таңына ешкім жазылмаған. Ал оның орысшасы кеңінен таралып тұр. Шамасы поштада қызметкерлер үйреншікті әдетімен қазақты да Тургайская Новь газетіне жазса керекті. Ал шенеуніктер құлдық психологиямен түгел орысшаға жазылған. Өзбекәлі осы дүбәра дағдымен құлдық психологияны сындырды. Қазақ газетіне ең бірінші өзі жазылған, сосын барып өзгеден талап етті. Қазақтар тығыз қоныстанған әр ауылда аралап, газет-журналға жазылуды үйрететін мамандарды жұмысқа аямай жекті. Расымен де шалғайдағы кей ауылдар қазақша газет-журнал жаздырып алудың жолын білмейді екен. Бір рет дәмін алған соң қазақтар жаппай жазыла бастады. Артынша қазақ газеттерінің тиражы аспаннан бір-ақ шықты. Ол кезде интернат жоқ. Жұрттың не оқып, не көріп жатқанын Алматыдағы идеология бөлімі қатаң қадағалап отырады. Торғайдағы қазақ газет-журналға жазылатын жұрт күрт артқанын көргенде советтік шенеуніктердің жүрегі аузына тығылды. Уақытша мүлгіп кеткен Ыбырай, Ахмет, Міржақыптардың рухы қайта тіріліп кеткендей үрей туғызды. Көп ұзамай Өзбекәлінің кабинетіндегі телефон шыр ете қалды. Тыңдап тұрмын, деді Өзбекәлі. Бұл мен, Плотников, насихат бөлімінің меңгерушісі. Алматыдан соғып тұрмын. Шаруаңызды айта беріңіз, не мәселе?
Торғайда қазақша басылымға жазылатын жұрттың саны неге көбейіп кетті? Бұған не, сіздердің жүректеріңіз ауырып тұр ма? Жоқ, бұрын орыс тілді басылымдарға көп жазылатын еді. Сонда орыс газеттеріне жазушылардың бәрін қазақшаға әдейі бұрып жатыр деп ойлайсыз ба? Деп қарсы сұрақ қойды. Жоқ, әрине, олай ойламаймын. Сөз саптауыңызға қарағанда іс төркіні солай сияқты. Өзіңіз білесіз, егер күштеп бұйрықпен жаздырсам, ондай хабар сіздерге сол күні-ақ жетер еді. Бірақ ауыл-ауылды аралап насихат жүргізгенім рас. Келіп көремін десеңіз, мархабат. Қандай да бір заң бұзылса айтыңыз. Жоқ, әншейін сұрап жатқаным ғой, сен дұрыс түсін. Қазақша болсын, орысша болсын, әйтеуір жұрттың қараңғылыққа батып кетпей сауатын көтерсек болды емес пе? Егер соның өзінен саясат іздеп ши жүгіртетін болсаңыз, онда жарыған екенбіз, дейді де телефон тұтқасын қоя салады. Баспасөзге жазылу проблемасы реттелген соң кезек кітап оқу мәдениетіне келді. Бір заманда алғаш қазақ мектебі осы топырақта ашылып, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы осы өңірден оқып шықты дегенге кім сенеді? Айналдырған 50 жылдың ішінде сондай сауатты өлкені қараңғылықпен өлтіруге азақ қалған екен. Кітап саудасының жағдайы газеттен де нашар болған. Ол кезде ауыл аймақта қозмақ деген болатын, яғни тұрмыстық заттар сатылатын шалажансар дүкеннің түрі. Сатылатын кітаптарды осындай дүкенге тастап кетеді. Онда да ешкім оқымайтын, қызықсыз 40-50 кітап шаң басып жата берген. Бірақ басшылар халыққа кітап жеткізіп жатырмыз деп өтірік ақпар беріп отырады. Оны тексеруге ықыласты басшылық жоқ. Бұдан бөлек жұртты келеке еткен сияқты этикаға жатпайтын қадамдарға барған. Яғни 100% қазақ қоныстанған екі ауданға жіберілген кітаптың 80% орыс тілінде. Державин сияқты қазақ-орыс аралас аудандарға бірде-бір қазақша кітап бармаған. Өзбекәлі әр колхоз бен совхоздан кітап дүкенін ашуға бұйрық берді. 3 жылда 79 кітап дүкені ашылған. Кітап базасын толықтыру, оларды тасымалдап жеткізу, қай дүкенге қандай кітап бару керегіне дейін Өзбекәлі өзі қадағалаған. Ұлттық құрамына қарай кітаптың құрамы да әділдік принципімен шешілді. Торғай өңірі 3 жылдың ішінде кітап оқудан өзге облыстарға жетіп алды. Өзбекәлінің осы жанкешті еңбегінің арқасында қаншама қазақ қылмыскер атанудан аман қалғанын бір Құдай өзі білсін. Себебі дамыған елде үкімет түрме соғардан алдын ол аймақта халықтың кітап оқу құмарлығын өлшемге алады. Кітап көп оқылатын аймақта үлкен түрмелер соғылмайды. Керісінше, кітапхана мен кітап дүкені мешеу қалған өңірден қылмыскер көп шығады. Сол үшін де үлкен түрмелер халқы көп кітап оқымайтын аймақтарға салынады. Өзбекәлінің осы ұтымды стратегиясы Торғай жұртына бақ болып қонды. Ол жақтан кітап құмарлық ышығы, инерциясы әлі тоқтаған жоқ. Оқу-тоқуға бейімі бар таланттар бұл топырақтан жиі шығады. Торғай әуендері. Өзбекәлі пенденің адами тіршілігін айшықтап тұратын ірі көрсеткіш мәдени даму үшін шұғыл қолға алды. Ол келе сала Торғай әуендері фестивалінің жоспарын жазды. Жоспар бойынша қолөнер, салт дәстүр, спорт, ат жарысы, қазақша күрес, бокс, жеңіл атлетика жандануы тиіс. Бұл шара 1971 жылы 20 маусымда Арқалықта өтті. Тек Торғай емес, оған көрші отырған бірнеше облыс халқы қызық көреміз деп Арқалыққа ағылды. Сондай жерден келген бір қарияны көріп қалып, Өзбекәлі хәл сұрады. Ата, қайдан келдіңіз деді. Жангелдин ауданынан. Жангелдиннің өзінен бе? Жоқ, оның арғы жағындағы Ақкөл деген ауылдан келдім. Алыс жерден арнайы келдіңіз бе? Иә, қарағым, арнайы келдім. Кәрі қойдың жасындай жасым қалды. Өлсек те Арқалыққа барып бір рет фестиваль көріп өлейік деп, деді қария. Думанның дүркірегені сонша, Ақмола облысының басшысы Халитова телефон соғып, «Әй, Өзбекәлі, Арқалықта не қызық болып жатыр? Жұрттың бәрі Арқалыққа жөңкіліп көшіп жатыр ғой», депті. Совет дәуіріндегі жиын тойдың бәрінде орыс тілі мен мәдениеті насихатталды. Өзбекәлі бұған іштей наразы. Ол мынадай әдіс ойлап тапты. Фестиваль күні қала халқын таңғы 7-де оятып, дабыл қақтырып, мерекелік атмосфераны у-шумен қыздырмақшы болды. Бейнесі қазақ сахнасынан өше бастаған Алдар Көсе, Қожанасыр, Жиренше, Қарашаш, Амангелді Батыр, Ыбырай Алтынсарин сияқты тұлғалардың образын жасады. Оларды көлікке отырғызып, қала көшелерін айналып шықты. Фестиваль деген сылтаумен қазақ танымындағы өлуге айналған бейне көкпар, жорға жарыс, күміс алу,
жамбы ату, қыз қуу, қазақша күрес, ақындар айтысы, алтыбақ хан тебу сияқты көшпелі мәдениеттің элементтерін барынша дәріптеді. Жұрттың жарты ғасырдай жаншылған мәдени қуатын бір фестивальмен ояту оңай емес. Өзбекәлі «Проводы русский зимы» деген атаумен 22 наурыз күні бір мерекені ұйымдастырды. Әлгі образдарды тағы да тірілтіп алды. Ол кезде наурызды тойлауға Совет үкіметі тыйым салған еді. Бізбен сұхбаттасқан Мұхтархан Манапұлы осы оқиғаны бүйдеп баяндады. 1973 жылы көктемде қызық болды. Хатшылардың бірі Трофимов «Проводы русский зимы» мерекесін тойлаймыз, соған дайындалыңдар деп әртістерге пәрмен берді. Мейрамның атын естігенде тырыстым да қалдым. Қырсығып киінбей қойдым. Трофимов дайындықты тексерді. Менен басқаларының бәрі киініп алған. Сен неге киінбедің деп сұрады Трофимов. Киінгім келмейді, дедім қырсығып. Не үшін? Мейрамның аты ұнамайды. Несі ұнамайды? Қазақ даласында отырып, орыстың қысын тойлау деген не масқара? Сонда не, қазақтың қысын шығарып салсақ болмай ма? Дедім. Мұның алдында Мәскеуде оқып жүргенде жас тұлпар ұйымына мүше болып, ұлттық иммунитетім күшейіп кеткен. Орыстан ықпаймын. Обалы нешік Трофимов ақ жүрек, жақсы адам еді. Қазбалап сұрап, ерегіске барған жоқ. Басын изеді де үнсіз кетіп қалды. Артынша театрға Өзбекәлі келіп жаныма жайғасты да, «Батыреке, неге киінбегенсің?» деді. «Өзеке, бізде намыс қалды ма өзі? Не масқара мынау? Қазақтың қысымен қоштасамыз десек болмас па? Әлде табиғатта тек орыс қысы бар ма?» дедім түнеріп. «Әй, батыр, ертең қай күн білесің бе?» деді ол. «Білемін, 22 наурыз. 22 наурыз қандай күн?» «Ұлыстың ұлы күні, қазақша жыл жаңарады». «Наурыз тойлап көрдің бе?» «Көргенде қандай? Ауылда наурыз көже ішетінбіз. Далаға киіз, текемет төсеп балалар күресетін. Арасында ат жарыс өтеді. Білсең, сол ендеше. Ертең наурыз тойлаймыз. Зима деген аты ғана орысша, затын қазақша етеміз. Амангелді мен Жангелдинен 20 киіз үй әкеліп құрып қойдым. Биелер желіде байланып тұр. Ертең наурыз көжеге тоясың. Алдар көсе, Қожа Насыр, Жиренше шешен, Қараша шана, Қыдыр атаның образдарын алаңға алып шығамыз. Қызжібек пен Төлегеннің күймесін жасаттым. Торғайда есек жоқ екен. Соған бола Ақтөбеге көлік жіберіп есек алдырдым. Босқа қырсығып мүмкіндігіңді зая кетірмей, киіміңді кейде ертеңге дайындал деді. Сол кезде барып Өзекеңнің құлықпен құрылған терең стратегиясын түсіндім де серпіліп сала бердім. Қазынаға ие болу. Өзбекәлінің мәңгілік болмысқа айналуының бір құпиясы мынада жатыр. Ол мәңгілік құндылықты бірден танып, сезіп қояды. Ғылымда өткінші мәдениет деген ұғым бар. Яғни жұртты уақытша желпіндіп қоятын жеңіл мәдениет. Мәселен, 1960 жылдан бастап Битлз, Boney M, Абба сияқты рок әншілерге еліктеп, шаш қойып, кала-кала шалбар киіп, әнін айтып, гитара ұстап, құтырына билеп, жастық шақты өткізу мода болған. Бірақ мұндай топтар 10 жылдан соң заманы бастан көшіп, сахнаны келесі жұлдыздарға еріксіз тапсырып отырады. Бір қызығы осы әншілерді тыңдап, жастық шағын өткізген аға буын өз баласына рок топтарды құндылық ретінде ұсына алмайды. Себебі әр заманның, әр баланың Битлзі мен Аббасы бар. Бұларды қартайғанда сергете алмайсың. Есесіне бала жастан құлаққа сіңімді болған классикалық құндылықтар қартайған сайын сені қызықтыра түседі. Мысалы, аңыз, қисса, ән, жыр, күй, би-шешендердің құнарлы әңгімесі қартайғанда сенімді серік саналады. Сөйлегенде салмақ қосады. Керісінше, зейнетке шықсаң осындай сүбелі сөзді ұстай алмаған әзілкеш шалдардың қадірі болмайды. 1970 жылдары Торғай даласы көкірегі қазыналы қартқа бай еді. Бірақ әңгімесі сол заманның жастарына ескінің сарқыншағында естілетін. Советтік ұранмен ми айналған пионер, комсомолдар қарияның тілінен төгілетін құнарлы сөзді жаратпайтын. Өзбекәлі осынан қарып, көзі тірі ақсақалдардың қазынасын жинап алуды ойлады. Осы ойын жүзеге асыру үшін Сейіт Кенжеахметті шақырды. Сейіт Торғай таңы газетінде сатирамен шұғылданып, өткінші мәдениеттің өкілі болып жүрген. Бірақ бойында қазыналы қариялармен жұққан әңгімешіл өнері бар еді. Өзінің айтуынша, етті жақсы турайтын елгезек бала болыпты. Біреу қонақ күтсе, Сейітті шақырыңдар, ет турап берсін деп ортасына алдырады екен.
Ол ет турап отырып қариялардың көне дәуірден тартатын құнарлы әңгімесін құлағына құя беріпті. Әлбетте, ет турайтын адам табылады, бірақ құйма құлақ бала табу қиынның қиыны. Бұл ежелгі қариялардың дәстүрі еді. Көкірегіндегі шежірені дастархан басында әңгіме айтып отырып, жастарға мирас ететін. Сейіттің артықшылығы осы: мағыналы әңгіме басталса, екі құлағы қалқиып, қос жанары шоқтанып шыға келетін. Жыланға арбалған торғайдай қариялардың аузына кіріп кете жаздап ынтыға тыңдайтын. Тыңдаушы ықыласты болса, сөйлеуші шешен келеді деген. Сейіт ынтыққан сайын қариялар да көсіледі. Осылайша Сейіт қазыналық һәм қадірлі кісіге айналған. Бірақ оны өзі байқамайды. Жылқы кісінескенше, кісі сөйлескенше демекші, Өзбекәлі бір көргеннен оның бойындағы құндылықты тани кетеді. Ол қарияларды таспаға таңбалап, кітапқа жазып қалдырмаса, олар өлген соң жер сипалап қалатынын түсінеді. Сол үшін Сейітті өткінші емес, мәңгілік құндылықтар дәлізіне салып жібереді. Көпен Әмірбек бұл оқиғаны былай баяндайды. Сейіт Торғай таңы газетінің жауапты хатшысы еді. Бір күні оған: сені обком хатшысы Өзбекәлі Жәнібек шақырып жатыр, қазір барып қайт, деді редакторы. Сейіт құстай ұшты. Өзбекәлі, сен газетке әзіл-сықақ жазып жүрсің, ол дұрыс әрине. Бірақ оны екінің бірі істей алады. Мен саған көбінің қолынан келмейтін маңызды бір міндет жүктеймін. Бүгіннен бастап Торғай халқының салт дәстүрі, дархан дастарханы, тұрмысы мен мәдениеті туралы ескі әңгімелерді жина. Осы шаруаға жылдам кіріс, деді. Сейіт сасып қалып: өзі аға, мен облыстың газетте жауапты хатшымын ғой. Өзіңіз білесіз, оның жұмысы көп. Бұл іске уақыт жете ме екен, деді. Оны басқа біреуге тапсыр. Бірақ сол айлықпен еркіндеу жүретін бөлімге ауысасың. Редакторыңа өзім айтам. Бұл іс енді талқыланбайды, тек атқарылады, деді Өзбекәлі шорт кесіп. Сейіт келісті. Редакцияға келсе, Өзбекәлі редакторға хабарласып тапсырма беріп қойыпты. Айлығы сол күйі сақталған, бірақ жұмысы қарияларды сөйлету. Осылайша Сейіт Өзбекәлінің ықпалымен әйгілі этнограф болып шыға келді. Өзбекәлінің тактикасы Сейіттің бағын ашты. Ол мағынасыз ғасыр атанған 21 ғасырда құны еш өлшенбейтін қазақ халқының мәңгілік құндылығын бізге жеткерді. Өзі де абыройлы ғалым болды. Қазір салт дәстүр мен құнарлы әңгіме іздеген қазақтың бәрі Сейітке барып тіреледі. Егер ол сол кезде советтік газетке сықақ жазып жүре бергенде, оның өкініші екі тарапқа да ауыр болар еді. Музей мәдениеті. Өзбекәлі ұлттың санасын ояту үшін жаңа жыл мерекесінде шебер қолданды. Оның бір қасиеті әлемнің қай қаласына барса да халыққа қуаныш сыйлайтын мәдени элементті ілестіріп ала келетін. Шамасы, мұз қалашық деген кереметті Мәскеуден көрсе керекті. Мұндай қалашық Алматыда жоқтын. Ол 1971 жылы арқалықтың қақ ортасында мұздан кірпіш ойдырып кішігірім қала тұрғызды. Оның ішіне сырғанақ, хоккей алаңын салдырды. Қазақтың аңыз кейіпкерлерін мұздан мүсіндеді. Сол арқылы Алдар Көсе, Қожанасыр, Жиренше, Қарашаш ана, Тазша бала, Қаңбақ шал образын халықтың бейсанасына сіңіріп жіберді. Қалашықтың арасына неон электр тізбегінен түрлі жарықты түрлендіре төгіп қойды. Бұл кішкентайларды ертегілер әлеміне енгізіп жіберетін мұғжизаның нағыз өзі еді. Осыдан соң балалардың бәрі сол кейіпкерлерді іздеп жүріп оқитын кітапқұмар балаға айналды. Мұндай жасампаздық Өзбекәлінің беделін аспанға бір-ақ шығарды. Оның абыройын көре алмаған біреулер түнде қалашықтың бір шетін қиратып кетіпті. Өзбекәлі жанына жігіттерін ертіп, құлаған қабырғаны сол түні қалпына келтірді. Жаңа жыл мерекесі арқалықта бұрында өтетін, бірақ қазақтар құлықсыз қатысатын. Себебі ол жерден төл мәдениетті көре алмайтын. Қазақы образдар оралған соң, олар кез келген мерекені құлшыныспен қарсы алды. Арқалықты бұрыннан басшы болып жүрген Голубенко осындай өзгерісті байқап, Өзбекәліге жылы пікір білдірген. 3 жыл ішінде арқалықта әуежай, автовокзал, теміржол вокзалы, почта, аурухана, қонақ үй салынды. Пединститут 2 арнаулы оқу орны, жобалау институты, филармония, драма театры, музей ашылды. Халықтың өмірге деген құштарлығы күннен күнге арта берді. 1970 жылдары Көкшетауда музей ашуға бюджеттен қаржы бөлінген. Бірақ музей жабдықтары дайын емес еді. Өзбекәлі шебер дипломатияның арқасында сол музейдің қаржысын арқалыққа бөлгізді. Қаржы табылып, ұзын жүп күрмеуге келген соң еркін қимылдады.
Бұрынғы аудандық партия комитетінің ғимаратынан музей жасамақ болды. Әрине, музей ашу оңай емес. Өзбекәлінің тәжірибесі де жоқ. Нар тәуекел ердің ісі деп кірісіп кетті. Мәскеудегі шенеунік достарына шығып, Ресейдегі музей ісінің майталма мамандарын арқалыққа қалдырды. Олардың жағдайын жасады да мұражайға жекті. Өзі 2 күннің бірінде қазақтар тығыз қоныстанған аудандарға сапарға шығып, экспонат іздеді. Жүрген жерінде жәдігерді түйсікпен сезетін рухани дертке шалдықты. Оны мына оқиғадан білуге болады. Бірде Өзбекәлі ауыл аралап жүріп бір шопанның үйіне тоқтады. Қойшы оны қонақ етіп ас берді. Астан соң ескінің салтымен не бұйымтайың бар деп сұрады. Есік алдында жатқан не ыдыс, деді Өзбекәлі. Итке тамақ құйып жүрген итаяғымыз, деді шопанның әйелі. Итаяқ болса, иттің егесі сіз ғой, маған сол итаяқты беріңіз, арқалық қала кетейін, деді өтініп. Бұған шопан да, әйелі де, Өзбекәлінің жанында жүрген шабармандар да таң қалды. Апкомның хатшысы итаяқ сұраған не істеп бір-біріне сыбырлап сұрап жатты. Сөйтсе, әлгі итаяқ 19 ғасырда ағаштан ойып жасалған құнды астау екен. Оны ешкім білмеген. Өзбекәлі ғана айналасын бағып жүргенде итаяққа көзі түсіп, жәдігерді тани кеткен. Осылайша, қадірсіз итаяқ бір аптадан соң музейдегі қымбат жәдігерге айналып шыға келді. Торғайдағы музейдің тағы бір қадірлі жәдігері 19 ғасыр аяғында жасалған асадал мен ағаш төсек. Оны жасаған шебердің аты белгісіз, бірақ нағыз өнер туындысы дерсің. Ойы өрнегі философияға тұнып тұр. Бұл екеуін де музейге алдыру қиынға соқты. Мүліктің иесі жесір әйел екен, сұрап келгендерге ауыр сөз айтып, бос қайтарыпты. Болмағасын Өзбекәлінің өзі барды. Әйел жылап тұрып, айыпқа бұйырмаңыз, қадірлі шалым бұл төсекте 47 жыл жатқан еді. 5 жыл бұрын дүние салды. Оның көзіндей болған төсекті қалай қиып беремін? Бірақ сен ел үшін деген азаматсың. Қолыңды қайтаруға ұялып отырмын. Төсекті берейін. Орнына дүкеннен шкаф пен төсек алып беріңдер, деді. Өзбекәлі бірден келісті. Келіскені сол, әйел айнып кетеме деп үйден шықпай тұрып қаладан су жаңа төсек пен шкаф алдырды. Оны жеткізген көлікке асадал мен ескі төсекті тиеп музейге жөнелді. Содан кейін әлгі әйел жылына 2 рет музейге келіп, асадал мен шалының төсегіне телміре көз салып сағынышпен басында тұрады екен. Бір күні Өзбекәлі күміспен күптеліп, алтынмен апталған кісі белбеу жайлы ақпарат естіді. Ол бұйымды бір молда марқұмға Құран хатым түсіріп беріп ақысына алып кеткен екен. Хабар жеткен бойда молданы іздеу операциясы басталды. 3 жылдан кейін ғана оның Қайыңды совхозында тұратыны анықталды. Белбеуді айырбастау үшін молда мен музей арасында сауда жүрді. Кісе белбеудің құнына ақша, құлынды бие, мотоцикл, тіпті заманның үлкен байлығы москвич көлігі де ұсынды. Молда келіспеді. Бірақ музей қызметкерлері де әккі болып қалған еді. Олар әкесі жоқта баласын көндіріп, кісе белбеуді саудалап әкетті. Жәдігер қолға түсті деген қуанышты хабар жетісімен Өзбекәлі енді сақ болыңдар, белбеу қолдан шығып кетпесін деп қатаң тапсырды. Молда да алған бетінен қайтпайтын қайсар кісі екен, белбеуді іздеп арқалыққа келді. Аузының дуасы бар ма, әлде әруағы үстем түсті ме, марқұмның көзі еді. Ең болмаса ел жұртына бір көрсетіп қоштастырып әкелейін деп музей басшысын сендірді де белбеуді алып тайып тұрды. Молдекең сол кеткеннен мол кетті. Осылайша Өзбекәлі сол жәдігерінен айырылып қалды. Бұл текетіресті даниялық ойшыл Сэрон Кьеркегордың мына пікірін оқысаңыз да түсінесіз. Тіршілікті қалай терең һәм дұрыс бағамдаймыз, ол үшін өткен тарихқа үңілу керек. Сосын барып келешекке батыл қадам жаса. Совет заманында қазақты адам қылған орыс, Ленин келіп көзін ашқан, оған дейін беталды көшіп жүрген сауатсыз жабайы тайпа болған дейтін идеологиядан құлақ тұнатын. Ал ескі қазақтың соңғы тұяғын көріп сөзін тыңдаған молдалар қаражаяу біреу емес. Олар да өткеннің өсиетін, ескінің кітабын, ыбырай оқытқан шәкірттерді көзбен көрген біреу болса таңғалмаңыз. Алаш арыстары осыдан 35 жыл бұрын атылып кеткен. 1970 жылы өмір сүрген қарттар сол тарихтың бәрін бастан өткерген. Сондықтан советтің сөзіне илана қоймады. Олар үшін қазақ руханиятын еске салатын кез келген жәдігер киелі әлемнің қайнағындай көрінеді. Сондықтан да әлгі молда Өзбекәліні авторитет санамаса керекті. Дәл осындай психологиялық ахуал Өзбекәлінің де болмысында қайнап жатыр. Өзі тарихшы, көшпелі өркениеттің ұңғыл-шұңғылын терең біледі.
Этнографиямен айналысып, ұсақ-түйек ою-өрнектің символдық мәнін ұғынуға барын салып жүр. Қазақ мәдениетін терең түсінген сайын, оны әлемге танысам деген дерті тыныш отырғызбайды. Халықтың тарихи танымын оңай оятатын құралдың бірі музей. Музейге барған қазақтар тарихи жадын тез тірілтіп, орыс көрсе төменшіктеп тұратын бейшара психологиядан арылатынын Өзбекәлі жақсы түсінді. Сол үшін де оймақтай жәдігерді қалаған бағасына сатып алуға дайын еді. Мысалы, оның молдаға ұсынған Москвич көлігі 1970 жылы совет адам үшін өңі түгіл түсіне кірмес байлық. Ақшаң болса да оны сатып ала алмайсың. Көлікті орыс ардагерлеріне ғана кезекпен сатады. Сол кезектің өзі кемі 5 жыл күтесің. Қазіргі заманға шақсаң, әлгі күміс бұйымды Lexus көлігінің ең соңғы маркасына айырбастаған сияқты нәрсе. Ал молданы дүние қоңыз деп тағайыптай алмайсың. Себебі совет заманында кез келген жәдігерді қара базарға да шығару мүмкін емес. Сатуға тырыссаң, спекулянт деп соттап жібереді. Сондықтан молда да ол белдікті басқа жерде сата алмайды. Нар тәуекел ердің ісі. Өзбекәлі басына қатер төндіретін осы бір істі қолға алды. Ол музей. Және музейді советтік Қазақстаннан бастаған жоқ. Экспозицияның бірінші бөлімін қазақ мәдениетінің түп бастауы деп атады. Оған 2700 жылдық тарихы бар сақ дәуірі ұстасының құрал сайманын жайғастырды. Қазақ тарихы 1917 жылдан басталды деген идеологиялық дәуірде тарих пен мәдениетінің қайнарын 2700 жылдан тарқату көзсіз батырлықты талап етеді. Әйтпесе осыдан 20 жыл бұрын осындай тарихты қозғаймын деп Бекмаханов 25 жылға сотталып кеткен. Қазақтың өз тарихын жазуға, қозғауға, айтуға тыйым салынған. Әсіресе Алтын Орда тақырыбын түртсең түрмеден бірақ шығасың. Мектептерде негізінен Ресей тарихы оқытылады. Қазақ тарихы қосымша пән ретінде жүргенімен шежіресін Қазан төңкерісінен бастайтын. Соның кесірінен қазақ баласы өз батыры мен ханның атын білмей өсті. Есесіне Александр Невскийден бастап Емельян Пугачевқа дейін орыс богатырларын жатқа соғатын. Осындай алмағайып заманда коммунистердің көзін бақырайтып қойып, Өзбекәлі қазақ тарихын сақ дәуіріне жалғап насихаттап жатты. Оның стратегиясы нысанаға дөп дейді. Еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін архалықтың музейін көруге кезекке тұрды. Бірде Өзбекәлі шалғайдағы Рудник совхозына барды. Сақалы күміссей 3 қарт оған сәлем беріп, әлгі Өзбекәлі деген бала сенбісің қарағым деп сұрады. Иә ата, сол балаңыз мен боламын деді ол. Архалықта музей деген бар екен. Иә, халыққа арнап аштық, барсаңыз көресіз. Арнайы барып көрдік. Өзіміздің қандай ел екенімізді біліп арқаланып қайттық. Ұйымдастырған сен екенсің. Саған алғыс айтуға арнайы келіп тұрмыз деп қолын қысып батасын берді. Осындай оқиғалар Өзбекәліге шабыт бітірді. Оның музей ашуға деген құмарлығы жазылмас дертке айналды. Осыдан соң елдің әр шетіне музей ашуға екі білегін сыбанып кірісті. Қазір Қазақстандағы кез келген музейдің тарихын түртіп қалсаң, міндетті түрде Өзбекәлінің қолтаңбасын табасыз. Өзбекәлі экспозициясының екінші бөлімін жергілікті тайпалардың тастағы бейнелеу өнеріне арнады. Бұл көшпелі өркениеттің айқын нышаны. Себебі тастағы жазу мен өрнектер тіпті Ресей тарихында жоқ. Олардың музейіндегі петроглифтер сонау Алтайдан әкелінген. Ал Алтай ер түріктің туып өскен түлеген алтын бесігі. Үшінші бөлімге сақтан қазаққа дейін деп атау берді. Онда сақтардың аң стиліндегі алтыннан жасаған әшекей бұйымы қойылды. Ежелгі үйсін, қаңлы, түркі, қыпшақ мәдениетінің жәдігері жайғасты. Төртінші бөлім қазақтың этнографиясы мен тұрмыстық мәдениетіне арналды. Салтанаты келіскен киіз үй мен көздің жауын алатын зергерлік бұйымдар осы бөлімге жайғасты. Осы бөлімді жасақтауға қатысқан Ырысжан Ильясова Қазына атты естелігінде бүйде бестелік айтады. Күн жылып, жер шираса болды, өзекең алыс колхоз совхоздарды аралап кететін. Сапардан оралғанда көлігінен келі, келсап, дермен, ошақ сияқты заттарды түсіріп жатады. Оған симағанын жүк машинасымен тасиды. Үйілген затты реттеп, хаттап бола бергенде осындай зат тиелген екінші машина келіп тұрады. Бір күні 6 қанат киіз үй әкелді. Киіз үйді тігуді де, шығуды да жақсы білемін. Түстен кейін үй құрауға кірістік. Өзекең өзімен бірге 5-6 шенеунікті ертіп келді. Бәріміз жабылып кеттік. Кезек шаңыраққа келді. Өзекең бақанды айналдыра ұстап, ал шаңырақты беріңдер деп беліндегі жалпақ белдеуін тартты да жымиып тұра қалды.
Бұл оңай жұмыс емес еді. Қапырық залда шаңырақты 3 рет көтеріп уықты әрең қададық. Енді уықты тек қыздар байлап шықсын. Бәріңнің байлауың бірдей болуы тиіс. Дұрыс тігілмесе, шыққан кезінде көрініп тұрады деп Өзекең маған қарады. Мен уық байлаудың өзіне тән тәсілін көрсеттім. Ол риза болды. Ұзақ жерден қара жолмен жүріп келген жүктер шаң топыраққа көміліп қалыпты. Киіз үйді құрып біткенше бәріміз шаңға баттық. Әсіресе Өзекеңнің бет аузы шаңға баттасып күлкі шақырады. Күлуге ұялып тұрмыз. Қас қарая киіз үйді тігіп болдық. Өзекеңнің машинесімен бізді үйге жеткізіп салды. Осы естелікті баяндап отырған Ырысжанды Ақтөбенің музейінде істеп жүрген жерінде Өзбекәлі арқалық қалдырған. Ұшақтан түскен бойда оны шақырып, 2 сағаттан соң музейді қабылдап алыңыз, қалғанын сосын шешеміз. Күйеуіңнің жұмысы, үй-жай, бала-шаға бәрі реттеледі. Күттіріп қоймаңыз. Музейге ие болсаңыз, қалған шаруаны өзім тындырамын деп уәде берді. Уәдесін көпке созбай орындап, музей қызметкерінің бәріне тегін пәтер таратады. Торғай өңірі ағаш пен темірден түйін түйген зергер мен ұстаға бай. Өзбекәлі солардың қолтаңбасын іздеп жүріп, Көгентаев деген зергер қарияны кездестірді. Ол шалғай ауылда тұрады екен. Шұғыл арада оны арқалықтың іргесіндегі ауданға көшіріп үй салып берді. Есік алдына ұстахана ашып, алаңсыз жұмыс істеуіне жағдай жасады. Кремльдегі орталық комитет совет деп аталатын бір тілді ұлт жасау науқанын қыздырып жатқанда, Өзбекәлінің қазақ мәдениетін насихаттауы қатерледі. Ол кезде діни, не ұлттық сипатың жылт етсе, жылпостар үстіңнен арыз жазып жіберетін. Соған қарамастан Өзбекәлі тәуекел ет те тас жұт, ажал келмей өлмек жоқ деп батыл қимылдай берді. Раиса Райымбекқызы мынадай естелік айтады. Өзбекәлінің дұшпаны көп еді, әсіресе оның бітпес жаулары Алматыда отырған кәрі коммунистер. Оның мәдениет пен тарихты көтеріп, қазақ рухын оятуы оларға ұнамады. Мәскеудегі достарының арқасында ғана Өзбекәлі ешкімге дес бермеді. Ол арқалықтан музей ашқанда экспонаттардың арасына орыстың сынық құмырасын кіргізбеді. Оны осы үшін сынап, үстінен арыз жазғандар көп болды. Анығында Өзбекәлімен тікелей ұстасып жүрген мәскеулік шенеуніктер емес, Алматыда отырған функционер қатшылар, олардың 90%-ы мәңгүрттенген қазақтар еді. Бұл торғайды қазақтандырып жатқанда, кәрі коммунистер Алматыда қазақ мектептерін жауып жатқан. Шамасы олар Мәскеуге осылай жағынғысы келген сияқты. Себебі басқа республикаларда ана тіліндегі мектептерді жабу науқаны жүрмеген. Мәскеуден пәрмен келмеген. Алматыдағы қазақ мектептері тұтас жабылған кезде Ташкентте 24 қазақ мектебі гүлденіп тұрды. Сондықтан қазақ тіліне, тарихына, әдебиетіне, мәдениетіне тосқауыл қойып, тамырын қиған шенеуніктер негізінен большевик қазақтар болатын. Былайша айтқанда, бір елдің ішкі саясатында 2 бағыттағы идеология қатар жүріп жатты. Бірі Алматыдағы кәрі коммунистер бастаған орыстану саясаты, екіншісі Ілияс пен Өзбекәлінің қазақтану науқаны. Сондықтан да осы 2 идеологияның көсемдері биліктің маңайында шайқаспай, шайнаспай тұра алмайтын. Осындай ұрымтал сәтте керісінше Өзбекәлі Мәскеудегі достарын пайдаланып, ұлттық саясатты күшейтіп алатын. Мәселен, Өзбекәлі арқалықта пединститут ашқан кезде Алматыдағы кәрі коммунистер аяғына оратыла кетті. Оның бастамасын қолдаудың орнына қаржыдан қысып, адым аштырмады. Ол комсомол кезінен жолдас болған Тежельников арқылы бұл проблеманы айналып өтті. Жолдасы көптің қолдасы көп деген Тежельников Пермь пединститутымен ынтымақтастық сияқты меморандум әзірлеп, 100 000 рубльдің құрал жабдығын тегін әперді. Сөйтіп Өзбекәлінің абыройын аспандатты. Әйтпесе, Пермь қайда, арқалық қайда. Өзбекәлі пединститутты ашқан соң оқу жүйесін қазақша еткісі келген. Бірақ сол кездегі білім мен ғылым министрі Бөлтіріков пединституттың 2 мамандығын ғана қазақша ашуға рұқсат етті. Қалғаны сол баяғы орыс тілінде жүргізілді. Өзбекәліге ауыр тигені мынау еді. Арқалықтан пединститут ашылыпты деген дақпырт солтүстік өңірін түгел қамтыды. Қазақ балалары ағылып келіп, қазақ бөліміне тапсырды. Бірақ талапкер ішінен 7 баланы ғана оқуға қабылдауға мәжбүр болды. Себебі министрдің қазақ тіліне бөлінген лимиті 7 орын. Осының бәрі тарихи фонның өшіп, табиғи тізбектің үзілуінен шықты. Себебі мәңгүрт шенеуніктер өзінің тарихын шынымен де 1917 жылдан бастайды. Олар үшін ең ұлы дата 7 ноябрь. Бұл датаның шегінен әрі асып, тарихты қозғасаң, сені түтіп жеуге дайын тұрады.
Олар үшін Мәскеудегі бюроның мүшелігіне өту өмірдің ең ұлы мәні. Орысша сөйлеу биік мәдениет, Мәскеуде тұру цивилизацияның шыңына шыққанмен бірдей. Орыс тілді әйелмен үйленсе, өзін жоғары кластың мүшелеріне өткендей сезінеді. Олар карьера жасау үшін өздерінен өздері цензура қойып алады. Ешкім қадағалап, арнайы нұсқау бермесе де, пәленше ұлтшыл болып бара жатыр, дереу тоқтау салыңдар деп жанығып жүретін. Сол үшін бірінің үстінен бірі Мәскеуге аямай арыз жазады. Арыздың көптігі сондай, тіпті Кремльдегі орыс шенеуніктері таңғалған. Осы цензура тәуелсіз Қазақстанда әлсіреудің орнына Назарбаев дәуірінде күрт асқынды. Енді Мәскеуге емес, автократ басшыға жағыну үшін аудандағы кәрім қаралар қазақ мәдениетін талқандап отыра беретін. Тіпті ол кісіні президент жаратпайды екен деген сыбысқа бола өздері қара тізім жасап, ұлтшыл азаматтар мен өнер адамдарын телеарна мен газет-журналға жолатпайтын. Әйтпесе жоғарыда айтқандай цензура қойылмаған, сақтықта қорлық жоқ, кім біледі, ертең басыма бәле болып жүрсе деген тоғышар түсінікпен күрескер кісілердің жолдарын жаба берген.